Қазал ауданында діни экстремистік бағыттағы кітаптарды сатқан әйел ұсталды. Облыстық полиция департаменті экстремизмге қарсы іс-қимыл басқармасы қызметкерлері жедел іздестіру шараларының нәтижесінде 32 жастағы қазалық тұрғынды ұстады. Күдіктінің мекен-жайын тексеру барысында діни экстремистік бағыттағы кітаптар тәркіленген. Аталған дерек бойынша әкімшілік хаттама толтырылып, сот қаулысымен әйел адамға 107 000 теңге көлемінде айыппұл салынған.